Россия мектеплерінде психология дәрісләрі оқытыла башларға мүмкін. Бұл хақта Сербский есімдегі Федераль медицина, психиатрия һәм наркология текшіру үзәге генераль директора Зураб Кекелидзе жеткірді. Психология дәрісләрі балаларға ни дәрежеде мүхим? Эфирде Атайон нұқтасы тапшыруы. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашық сыншылайық түймелер ұшада жеткере аласыз. Яшілге басып келіші өгізіні, қызылға басып келішме өгізіні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Міне бірінші сұрауына әмегізге де бересім келе. Шүшінді яңалық бар, емі? Демек, мұның тұрда сөйлеше башылаған, нар екен, демек, бұл болашақ бетені. Міне, сіз әлігі яңалықты неше қабыл еттігіз? Мен бұл яңалықты бірде оңай деп қабыл етмедім. Бұл біздің Россия деген дәулет ішінде біздің мәғариф системасын тағын бір қоқшату, аны юққа шығару деген сөз. Психология дәрістерінің ғұмымен мәғариф системасында керегі жоқ. Шүнкі мектеп, гимназия, лицейде іштеуші, һәр бір оқытушы ол педагог қана түгел, алар психолог та. Міне біздің Қазан федерал университетінде ғана түгел, һәр бір педагогика оқу йортында Россияда, һәр бір педагогика күлетінде болашақ оқытушылар бірнеше жыл дәвамында психологияның барлық тармақларын үйреніп шығалар. Ол мәселен ғұмуми психология, ол яшөспірімдер психологиясы, ол ғайле психологиясы, хәтте анда айрым тар тармақтағы психологик фәндер де бар. Сөз нәрсе түрінде бар? Сөз бара. Һәр бір педагогны біз педагог боларақ қана түгел, ұстаз оқытушы боларақ қана түгел, бәлки аны психолог боларақ та қолданырға, һәм шушы екі дәрежені алып барған оқытушыларға біз төлеу турында сөз алып барға тиешпіз. Айрым психология дәрістері келтірге реал шынбарлықта бірнінде бүгін біздің федерал дәулет стандартлары кіртіп те болмайды. Оның факты ондай мүмкіндік жоқ. Бұл башқа тұру. Міне рахмет апа, келісесіз ме? Егер де енді кіріткен ұшырақта ол нендей формада болуға тиіс сіздің пікіріңізше? Мен бұл ұшырақта бүтінлей жоқ деп айтпас едім. Ләкин ол дәріс боларақ меніңше қаралырға тиіс түгел. Мен аны бәлкім бірер фәннің модулымы, мәселен бізде основ безопасности жизни деятельности, яғни қорқынышсыздық негіз дәрісләрі бар. Міне шушы дәріс қысаларда аны модуль етіп алып бола. Аннан соң біздің класс сағатлары уза, ол атнаға бір бола. Міне шушы класс сағаты қысаларында бәлкім бұл психология фәнін кіртіп болар. Не үшін? Бүгінгі заманда ол керек деп саны минаны. Шынки, білесіз мен, мәктепте психологик кейден кілік болған балалар бік көп көріне башлады. Мұның сәбәбін біз әлбәтті өзі бізнің мәктептегі психолог біленде ашықлыйбыз. Хәм аның негізінде білесіз нәрсе ята. Әлбәтті балаларымызның бүгінгі күнде компьютердан айыру бік ауыр. Балалар міне ертебілен сұңға қалушы балалар да бар. Хәм еқысы тұймей келген балалар да бар. Олар қар уақытта болған бөлді. Болған олар. Еқысы тұймей меша келеді, психология дәрісіне кіре. Хәм шында үзгәрәді бөлесі. Бұл балада психология кейін кілік бар. Хәм ол шыннан орын алмай. Оланың біріншіден сәбәбіне түшініп жете алмай. Бәлкім әйе. Біз ана университетті оқыдық, мұна бір курс болды. Университетті кімдерген аңлап шықты екен. Гумен мен психологияны фән деп санамын. Ана мене сейшені бұғайткен, сейшені бұғайткен, әгер де ол физиологияның бір ершіні болса да, оның келешеге бәр. Абылай ол үземіне құры, психология келешеге. Аха, мұнар үзді келешмеді. Өткенде психология фән боларақ үйіқ деген сөзген мен келешмем, шынки өзі бізді институт уақытында оқыған, бізге, мәселен, бек қызық еді психология дәрістері уақытында. Студентларға қызық, әлбәтті. Студентларға бұл дәрісілеріне кірту, менімше, бек әйбәт болаша. Қазіргі бақытта кеткенкілік зор. Балар шыннан да психологидан, әгер де осылар бар тек алымлар болса да, бек әйбәт болған болар. Міне ол психологик бұшану деген әйбір бар. Әйімі, бала шыл қадарлы нешіктір міне ол кеткенкілік сезе өзіннен, әм ол аннан орына алмай. Міне шушыннан орыну үшін аңа нендедір юлларын көрсәту, психологик ердем ету, әлбәтті ол керек болар еді. Біз әлі... Мәселен, мәктеп психологы бар бетін, һәр мәктепте. Мәктеп психологы бар, әйімі... Әлі аларының да ішін, мәселен, көз алдына кетер бітіремін. Мәктеп психологларын әлі бізді тағын әйленіп қайтырбыз. Сұрт түгіл, ұрқайлы, бұй, сұңғы уақытта шыннан да балалар арасында
балаларда агрессия артты. Мына эслопа нерсе белән бәйле бу? Бу балалар үзгәрдеме? Балалар хәзер шундый явызландымы? Әле алар бит мәсәлән агрессия күрсәтеп кенә калмыйлар, алар шуны төшереп интернетка эләләр. Бу бит бу кытышкыч фактлар да бар. Мин үземнең фикеремдә әйтеп китәсем килә әлеге яңалык буенча. Минем санавымша бу яңалык бер яктан кирәк тә кебек. Чөнки психогигиена дигән нәрсәне беркем дә әле алып ташламаган. Балаларга бу кирәк тә. Ләкин шул ук вакытта менә мин сезнең белән килешәм, бу моны уку фән итеп кертү бүгенге көндә кирәк түгел, бөтенләй дә шуның өчен. Чөнки гадәттә без аны фән итеп кертәбез икән, бу теорияга кайтып кала. Ә балаларга менә бу теорияны өйрәнү, нәрсә ул мышление, нәрсә ул сознание, булар бисе кирәкми. Ә балалар өчен киресенчә менә шуннан да бу агрессив состояниедан чыгу юлларын. Яисә анда нинди дә булса психологик проблемалар булган очракта ярдәм кирәк. Ләкин бу ярдәм квалификацияле ярдәм ул специалистлар тарафыннан булырга тиеш. Ә бала үзе өйрәнеп кенә ул агрессиядән дә котыла алмый, ул үзенә үзе ярдәм дә күрсәтә алмый. Бу дәрәҗәдә аны укыту мәктәптә мөмкин түгел. Һәм бу чираттагы инде менә хәзер бит мәктәпләрдә социологияда укыталар, нәрсә генә укытмыйлар. Һәм политологияда, социологияда әллә нәрсәләр. Һәм безгә вузга киләләр ноль уровендагы балалар. Безгә аларны тартып күтәрергә кирәк. Ә агрессиягә килгәндә, агрессия булды һәм булачак. Бар һәм булды булачак. Ләкин шул ук вакытта менә бүгенге көндә интернетның мөмкинлекләре агрессияны демонстрацияларга, аны башкаларга күрсәтергә мөмкинлек бирә. Һәм моның аркасында күп кенә балалар бәлки ул адымны эшли алмаслар иде, әгәр дә алар аны белмәсәләр, күрмәсәләр. Алар аны күрәләр һәм үзләрен шул үрнәк буенча үзләрен менә шулай тота башлыйлар. Менә сезне сүзне хуплап тагын бер нәрсә әйтергә тиешмен. Сез әйттегез, менә сәбәбе нәрсәдә? Агрессиянең төп сәбәбе сез дөрес әйттегез. Ләкин реаль чын барлыктагы сәбәбе, дусларым, аның иң беренче чиратта Россия җәмгыятендә бүген хакимлек итә социаль гаделсезлек. Гаделсезлек. Ул балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә бер үк гаделсезлек. Җәмгыят гаделсезлек. Әйе, икенче, иң куәтлесе, ул бүгенге көнгә кадәр без элеккеге идеологияны юкка чыгардык мыскыллап, ә ул көчле, кирәкле, мәгънәле, кешене формалаштыра торган идеология иде. Ә бүген безнең идеология юк. Булсынча вакуум. Һәм бала, менә сез күз алдына китерегез. Менә мишкә, бакчагызда мишкә тора. Мишкә тулы су булса, ул беркайчан күгәрми. Ә мишкәгездә су булмаса, ул бер атнада күгәреп чыга. Безнең җәмгыятьтә дә шулай. Балалар күгәрек хәлендә. Кабатлап әйтәм. Без мәктәптә менә сез дөрес әйттегез. Социологияда кертеп карыйбыз. Философия, логика, сәясәт фәннәре. Аларның берсенең дә файдасы юк. Монда мөмкин расписаниега кертергә мөмкин, алга таба эшләргә мөмкин түгел. Мөмкин инде аны фәкать психологик сабыктыру кабинетлары. Сабыктыру. Тагын бер кат әйтәм. Мәктәптә эшләп торган, менә сез директор, һәрбер директор, һәрбер укытучы, һәрбер тәрбияче, ул педагог, психолог. Менә сез әйтәсез, Рәхмән Мидәлиевна, әйтәсез, һәрбер сезнең укытучыгыз психолог булырга тиеш. Дәрестән тыш, һәр вакыт без бала белән баланың рухи халәтен яшәп барырга тиеш. Балаларның барысы да агрессив түгел, шунысында әйтергә кирәк. Аның 6-7% агрессив, ул һәр вакыт шулай булган. Гасырлар дәвамында шуңа күрә ниндидер тигеп аны психологик сауыктыруны мин ул андый типтагы мөмкин түгел. Шуның өчен без әнә сез әйтегез идеология, мин тагын да яраккарак китерәм. Мәсәлән, мәдрәсәләрне искә төшерик. Анда хәзрәтнең нидәтәге матчада сыек шыбык эленеп торган. Ул аны бәлки кулланмагандыр да, ләкин ул барыбер психологик. Шуны кайтарырга тәкъдим итәсез. Әлбәттә шулай, укытучыларга зуррак мөмкинлек, күбрәк мөмкинлек кирәк. Менә балалар теләбрәк йөрү психологларга психолог штаты керткәч әйме, ул бит инде хәзер ят нәрсә түгел. Чөнки менә бу психологик тренинглар, алар класс сәгатьләрендә, алар дәрестән тыш чараларда һәм дәрестән тыш вакытта үткәрелә. Шуңа күрә бу ят нәрсә түгел, ул бер караганда бу психологик ярдәм ул балаларга барыбер нишектер
мектепте тәртип болырға тиеш. Тәртип, әгер де тәртип болса, мына мында известия газетасы мәгълүматларына көз салсақ, 3-нче сыныптан алып 11-нче сыныпқа кадәр дәреслекләр һәм эш дәфтәрләре әзер менә шушы дәрес буенча әйме. Әлеге оқу әсбаплары мәгариф һәм фән министрлыгында экспертиза узгач, дәреслекләрне мәктәпкә кертергә мөмкин булачак дип әйтәләр. Кызык име, менә балалар әгәр дә 5-6 сәгать укыйлар икән, анда кайдадыр бәлки тагын әле кайдадыр йөриләр исәмә, ул анда ничек кабул итер, ничек итеп аларга бу яратып, анда йөрерлек итеп, һәм шуннан да файдасы булсын өчен нинди формада булырга тиеш дип уйлыйсыз, Ирек әфәнде? Мен менә беренче чиратта үз фикерем әйтәсе килә, менә Әнвәр абыйга кушылам, шуннан да укытучы ул психолог. Мәктәп директорын әйтәсе дә юк инде, мәктәп директоры ул йөзләгән, меңләгән бала белән эшли, коллектив белән эшли. Һәм аның эшчесе бар, где-то 50 кеше. Ул шын психолог булырга тиеш инде. Ирек әфәнде, авылдагы балаларны, гомен райондагы балаларны ничектер тәрбияләрәк итеп күз алдына китерәбез бит инде. Менә агрессия турында сөйләшә башлагач, районнарда, авылларда да күзәтеләме менә әлеге вазгыять? Авылда балалар гадиерәк. Чөнки чөнки шуннан чыгып әйтәм, чөнки мөхит икенче авылда. Ну, интернет авылда да бар. Татар мәктәпләрендә Казандагы менә тәртип бүтәндәй бүтәнрәк дип әйтәләр иде. Аерылып тора һәм чөнки менә мин берәү әйтте аны килеп тәсәйим, менә мин татар мәктәбенә кертерим ди, ләкин аны татар теле укыталар. Татар мәктәбе кирәк, ә теле кирәкме? Чөнки татар мәктәпләрендә тәртип кичтерәк була. Ну, мин шуны әйтәм, мин милли мәктәп, миндә чын татар түгел, утмурт 60% утмурт милләтеннән, миндә һәм 40% татар милләтеннән. Но шуны әйтәсе килә, менә бу психология фәне чыннан да нәрсә бәрәбәренә кайсы сәгать хисабына аны кертергә була. Менә беренче чиратта сорау шунысы бар. Ул мөмкин хәл түгел. Әйе. Ул мөмкин хәл түгел бит ул. Бәлки факультатив? Анда уже учебный планда безнең дәресләр уже җитәрлек кыскартылган. Анда кайсыдыр сәгатьне киметеп алырга кирәк булды. Бер яктан без бит менә бу йога фәненә кертәбез дип балаларның тагында психофизиологик нагрузкасын арттырабыз. Бик дөрес әйтәсез. Менә бүгенге көндә балалар арасында авырулар артты. Алар бит инде мәктәпне бетереп чыкканда безнең ничә генә процент бала ул сәламәт булып чыга. Аларның барсында күз белән проблемалар, аның позвоночник белән проблемалары. Әгәр без тагын өстәмә бер дәрес бирсәк, ул дәрестән файда бәлки булыр ул. Күпмедер дәрәҗәдә һәр вакыт нәрсәдә булса яңалык булса табыла шундый самородыклар дип әйтим, шундый преподавательләр, шундый укытучылар. Алар инде һәр нәрсәне матур итеп бирә белергә мөмкиннәр. Ләкин моның файдасы зарарына караганда бу очракта зуррак. Моның максаты нәрсәдә? Башта шуны аңлый. Психология дәрес, психология фәнен кертү. Укытучыларны тәртипле әхлакка сөйләшү безне без рекламадан соң дәвам итербез. Татарстан яңғасыр каналында таяуны нұқтасы тапшыру. Біз дәуам итәбіз. Рекламаға кетір алдында мен әмінда біз қызып-қызып сөйлеше башладық. РКЛ әфәнді сөз келішмедігі. Шылай бет. Резде сенға сөз қаман барып жетмей. Чөнки беләсез мә, менә без барыбызда сөйләшәбез. Хәзерге вакытта агрессия күбәйде балаларның да нагрузка күбәячәк бу чыннан да нәкъ шулай. Ләкин менә уйлап карагыз, хәзерге вакытта шәһәрләрдә бигрәк тә әти-әнинең балаларына вакыты юк. Балалар алар кайсыдыр вакытта интернетта, кайбер вакытта телевидение белән мәшгул, ә менә әти-әни белән аралашу, ераклашу, алар күп очракта үзләрен аңламыйча бетерәләр. Ә кайбер психология тестлары аларга үзләрен аңларга ярдәм итә. Шәхсән үзем менә мин институтта булуына карамастан, тестларын үтә башладык, алар бик методикага бит монда методика курыла бит нәйбер. Әгәр дә методика җиңел бирелә икән, тестлар әйбәт икән, җиңел икән, ул да бик җиңелгә кереп китәчәк. Шәхсән үзем институтта булуына карамастан, кайбер тестларын үткәчтен үзем турында күбрәк аңлый башладым. Чөнки кайбер сорауларга җавапларны мин таба алмыйдырым. Әти-әнидән сорарга, кай вакытта өй аласың, кай вакытта вакытлары җитми, ә инде шу тестларны күреп, үземнең укытучым белән аралашканнан соң бу миңа зур файда китерде. Айсула апа, бу үз-үзеңдә казыну балаларга киресенчә начар тәсир итмәсме соң? Мин бу очракта нәкъ менә балаларның үз-үзендә казынуы булмас дип куркам. Әле андый игровой уен формасында булган шундый тестлар яисә нинди дә булса психологик тренинглар булса әле моңа берни кадәр дәрәҗәдә позитив карап булыр. Кызганычка каршы мин уйлыйм бу дәресләр менә шул нәрсә дип әйтегендә теге җәмгыять белеме шикелле теманы биреп ул балалар аны өйрәнеп икенче көнне нәрсә ул мышление нәрсә ул сознание менә шул темага теоретик яктан сөйләүгә кайтып калачак. Күп очракта. Резиде Мансуровна, сез теоретик яктан бик дөрес сөйлисез. Ләкин мин сезгә тагын бер әйтәм. Бүген безнең җәмгыятьтә
балалар, яш буын, Татарстанда ғана түл бүтін Россияда балалар вакуумда. Біздің мектеплерде қызмет тәрбиесі жоқ. Малайлар шүкіш тұта білмей. Қызлар аш пішерге үйренмей. Тегерге үйренмей. Әгер сыныфта гүл үстерге тұтынсалар, шол вақытта обырына зор келіп, штраф сала. Біздің балалар ақ сүйек болып, ялқа болып, рухсыз, мәгінесіз болып өсәлер. Мұнан 15 жыл әлек біздің аудиторияда, мәселен келіп кірейдің, 100 студент тұтыра. Юздері янып тұра, көздері яна. Иқтибар бен тыңлайсың, аудиториядан біз шығып кете алмайдық. Сіз оқыған вақытта сұрау, мінгерше сұрау берелер еді. Бүгін студентлар башасқа ерген, қолларында iPhone, iPad. Оларын әгер оқытушы талапшыл ұсал болмаса, мәселе менің кебек, олар шул ұйықлап отырашақлар дәресте. Көзлерінде нұр жоқ. Әбет олар болашақ, мәселе үшін... психологлар мәселе. Жоқ, олар шул психологлар да болашақ, педагоглар да, математика. Біз бүтін факультлар да оқыта біздің кафедра. Мұнда қабат мен сіздің иқтибарыңыз ұйғашын өлтен. Илде еш бұны тәрбиелеу бойынша бірден концепция. Қызмет тәрбиесі, әхлақ тәрбиесі бойынша бірден болмай екен. Бұл психология фәнін кірді. Ол ұрысша айткенде пүштек бір ұйым. Мына сіз айтқан студенттер психология фәні оқытушы болашақлар. Олардың өздеріне психологтан керек. Шетелде уақыт нендерек екен? Айда гүзел видеожазманы қарабыз. Германияны нар давам етербіз. Как предмет, как таковой психология в немецких школах не преподается. Бізді мәктеплерді психология фәні предмет буларақ оқытылмай. Шәсән мен өзім әлігі фән оқушылар үшін ауыр хәм қотлаулы деп санайым. Күн сайын 8-9 дәріс оқыған балаларға аның керегі йоқ. Германияда психологлар хәм социал-педагоглар хәр мәктепте бар. Білгішлер оқушыларға ярдәм итәргә әзір. Әтиәнилер оқытушылар арасында туған проблемаларны, конфликтлы ситуацияларны да шешергә ярдәм итәләр. Мне шула Германияда психологлар көбірек шушешні өз үстіне ала болып шыға. Мне бүгінгі күнде мектеплерде психологларны активырақ үшілетірге керек, олар білен мұғалемені яқшыртыра керек деп әйтелер. Мне Нөйра бұй бар ма? Конкрет сонлар, көпі мектепке неше психолог қоралған? Мне біздің республикада түгіл, ғумен Россияда, ғумуми білім беруші мектеплерде, әгер балалар саны 500-ден артса, бір психолог берілі. Ике мінген артса, ике психолог. Бір яйса, ике психолог бір нинди мәселені қалит алмай. Олар консультант. Бұл психологлар мектепте шевші психологлар. Олар оқытушыларға ақыл берігет еш. Балар мен түгілер бірінші жатта. Олар оқушылар мен тренерлер. Олар көрсетігет еш үрнек. Олар методик семинарлар өткергет еш. Хәр қобатлап әйтем. Бүгінгі күнде біздің оқытушылар психология бойынша айтым бітен, неше айыл олар әзірлігі алар. Олар педагогик, психологик білімдері бар, олар ике роліні башқарға тиеш. Міне шуны жайға салу, шуны қалыпқа салу. Мәктеп психологлары кімдер әлі алар? Міне, менің иманым фамилия, оларын 99%-ы 35 ешке қатлы қатын қызлар. Олар нинди мына оқытушы тәрбиесі бар, шынында да кадрлар мәселесі бик мөһим. Олдан шилексең мына балаларды шақырып, неше психолог бар сізде? Неше айтып? Олдағыны ишетіп әле баштан. Күз буяу. Олда мына Әнвар абай дөрес айта инде, хизмет тәрбиесі мына ул тәрбие зур роль уйный. Авылда бит инде бала эшләп үскән. Анда уже баланың психологиясы икенче. Анда мына әйтәс iPad, сотовыйда тотып йөрү ул аның психологик халаты икенче. Бала менә әйтеп киттек, мында бит инде мәктәптә, мәсәлән, безнең үзебездә каралмаган, безнең бит аз комплектлы мәктәп. Анда безнең районда 4-5 мәктәпкә генә бер психолог туры килә. Район мәгарифе 4-5 мәктәпкә. Әйе, чөнки 100-әр бала бер мәктәптә. Аңа мөрәҗәгать иткәнегез бармы? Менә ничек аны китергә була? Аларга менә бу мәктәпкә психолог кирәкми. Бұл мектепте біздің конференциялар өткергеніміз бар. Бұл бік нонлықты мектеп өзі әтмегені ұланы. Әмі бет, балаларының түрлі ситуацияларды бұл әбет, Әмір абай. Баланың мәселен тонны кәрісті, бәрәңгі, кешер, шығындыр өттірелер. Әлбәтті, олай болса бұл бек шәм. Олайын бақша психология. Психология өтімді ойларға вақытлары ек олар. Біздің мәктепте 600-ге яқын бала оқи, хәм бір психолог құралған. Әлбәтті, психологның төп вазифасы оның диагностика, коррекция, консультация, хәмінде психологик ағарту үшін алып бару. Әлбәтті, ол диагностикалар өткәрі. Әйімі, баланың қылық, фиғылын, темпераментін ашықлы. Шулай оқ ауыр балалар білен үшілей. Хәм әлбәтті диагноз қоя. Әміне шушы диагнозына түзәту бойынша
Мене бригне психолог аз, чунки диагноз куйылды, хэм шушы диагноз бойынша бала белән әле мақсатчан хэм системалы эш алып барылырға тиеш. Мене бу вақытта бір психологның аз икенлеге сезіл әлбәттәдің ерә. Қарын түбейші кәғазар тұтыруға қайтып қала. Ишер кесаплар бірілі ола балалар мен іштеген вақытта да ең. Бәлкі ердемге келер бұ дәрісілеріне шы психологларға. Әгер де шушы дәрісілеріне олып барушы, ұқытушы, өткәрі әйкен тестлар, әм әйте психологқа мәне шушы баланың бар проблемалары үшін кеміне тестлар көрсетті, иқтибар етігіз әлі шушы балаға дейсе, бәлкі ердемге келер бұл үшін. Әйтік, кірді де дей психолог. Бізді шулай, бүттен эксперимент Дәріс деп әйтегенде, құштырнақ үшінде. Бөліге сұрау бұл қала бері. Мәкен мен башқа бір түрінде етмәк шейдім. Мені қалғанда мәктеп психологы ол диагноз болса, біздің ниндері болса, мәғариф системасында психологик өзеклер боларға тейіштір, деп ойлым мен. Мені шушы балаларының, оларының бет көбісінің бәлкі әтиенділерің мүмкінлігі де ектір, түлі өле психологик қызметлерге барып, мұражағат етерге. Бәлкі мені шушы балаларға квалификациялы ердан көрсету үшін мәктеп психологызың юнелші бойынша, мені шушы центрға барып, бұл өзекке барып, олар ердан алырлық. Мені өзіңіз айттыңыз, шетел тәжірибесі бойынша психологлар бек көп. Мен бұл өлкеде келешір едім. Өзіміздің Қазандағы Суворов училищесінде хәр бір сыныфқа бір психолог бар. Яңа федерал дәулет стандартлары негізінде де почти хәр бір балаға бір психолог белгіленірге тиеш. Ләкен ол алай болмай әлбәтті. Хатя бі, мені енді хәр бір параллельға болмаса, башланғыш сыныфларға бір психолог, орта сыныфларға екінші психолог, хәм юары оқушылар үшін үшінші психолог болса, бұл бекше болар еді, Рәхім апа. Әнвар абай, қадырларға келгенде біз әзірміз шының қадыр. Қадырларды біз бек көп әзірлейміз, олар дипломларын сіркіп, бамыны ұрай бойлар бұлталып жүрелер. Үші оларының. Біз психологлар ел сайын 405-ті шығарамыз Қазандағына, Шаулыда бүгін мәдәлілерді қадыр шығарамыз. Алар арасың мектепке келмейешетті Біздің мәкізінің 100-ге яқын оқтышы үшілей, әр бірсі педагог болып қана. Түгін психолог болып қана. Біз аңладық сіздің фикіріңіздің. Рәхәттәрім нәтижері шәкәт үшілі. Тағын бір зұр мақсаты бар. Үлкенлерінің балаларға басын ясауын бұлдырмау. Шүшінді де аларға қаршы тұрға үйрету, тағын шылай оқ мақсат болып тұрам. Шүші психологи дәрісілерінің кірту. Ғумен алғанда, балалар білен іш еткен уақытта. Көмек шушынды, индивидуал түгіл, ә көмек іш алып бару, не дәрежеде мүмкін хәл? Психология ғымымен көмек ішіні бек үнемі енді ол, әйе. Бұ индивидуал ішінде, әр қалда да. Біздің көмек тренингілер бар, ләкен олар да бет, бұ тренингтің көмек рәуіште өткергенде де психологтың әр қатнашу үші көз алдында тұра. Ол әр қайсы білен шушы көмек средада, барбырда индивидуал ішілі. Шыңа көре, көмек методикалар олар, мен қолғанда ойрушы балалар психологисына қағылышлы мәселеде. Бүгі ғойлы тұрды. Дұрыс айтасын, мен келешем. Әр бір ұқытушы, ол бітәлі сынып жетекшісі. Сынып жетекшісі ол өзінің балаларын біле, әлбәтті мені Әнвер Нұрахметович білен Миндар Изай, еме? Ұқытушы ол психолог, әміне шушы, балаларының Өзі де класс сағатлары қысаларында, енді олар білер кейшілер. Бігерек де гуманитар фәннер. Қайда сіздің отаналар комитет ұлар, отаналар лекторияларын. Біз әлі Әнвер абай маңа қадар сілештік, мұна ұқытушы тұрында, ұқушы, хәм психолог тұрында сілештік. Көп мұ уақыттын бола отана біле өткері, хәм үйден енді тәрбиялар, хәм отаналардың ролі мұнда ненді дәрежде, хәм отаналар білен бүгін енді ішлер алып барыла. Бар мұл шыңды, мұна ұшырашу олар, психологлар. Үшілеу оның ойырын план қысаларында бола, әмінде біз әлбәтті ешқына отаналар жиылышып өткәрәбіз, әмінде психолог сыныфларға кірә, әмі ғымыми отаналар жиылышында ол әлбәтті әр уақыт шығыш ясы, әмінде мені отаналарының оғарту яғынан шулайық өз ішін алып бара. Анар алағына да түгіл, мұнда шуны әтірге керек. Әр ата ана шуны яқшанларға түйіш. Баланың үсіші, оның формулашуы, білім алуы, хән тәрбиелі болу үшін ең бірінші шыратта атана хәм ғайылы жауаплы. Ә бүтін үшін мәктепке аулару. Мәктептен ендері психология, философия, социология фәннәрі күрсі күрті ол юғай бір.
Әгер аның қойласында тәртіпсіздік бар екен, проблемалар ұшу шәкен болады. Пайда жоқ. Сізше іш пішмақ ішлеген уақытта мектеп, қойле, һәм оқушы шулай болғанда әлбетте оңышқа ерішуге бола. Айсылопа, мен сізше әгер психология дәрістерін кіртіп жіберілер екен, мен балалар үшін максималды ауышта пайдалы болсын үшін нәрсе тойын ұмытпасы болырға тиеш. Миңа қалғанда ең бірінші тояну нұқтасы бұл баланың интересылары. Баланың мәнфәғатын қойғыртып ішілейбіз екен. Демек, біз болған қадар ресурсларыны дүріс үтіп юнәлдіріге тиеш. Бәлкі формал рәуіште дәріс кіртіп кіне, ненде де болса проблемаларына шешебіз деп қорырға тиеш түгіл. Сән боларақ психология тәні кіртілмейшек. Мен мұны дәлелейшекмін, шынки мен Россия Фәннер Академиясының педагогик, психолог Фәннер бойынша эксперті болып тұрам. Әм мен дәлелеп, яқшы тұрып мұны берешекмін. Керек мен бізге ғанды фән? Фән боларақ керек мен? Үкіту планына фән боларақ бірінші тәрбиеде алмайды. Өзгерістер болған ұшырақта да балалар үшін пайдалы болсын, һәм агрессияны кемітуге ғана юнәлсін деген тілекте. Сау болашабыз, есен емен болығыз.